Осы бірінші айналым аяқталғанша ешқандай үзіліс болмайды. Ендеше сіздер қазір үздіксіз. Он алты белдесуді тамашалайсыздар. Айбат Сейтен, жаңа Алмас Жұмағалиден басын түскен астаналық балуан. Қазір Шымкент қаласының өкілі Ержан Бейсенбековпен осы жарысымыздың ауыр балуандарының бірімен жолығады. Ержан Дүйсенбеков, Шымкент қаласының өкілі. Ержан Дүйсенбеков, байқап отырғандарыңыздай, ересек балуан, тұңғыш рет қатысып тұрса да 31 жастан асқан балуан, бойы 1.90 екен, қазақ күресінен спорт шеберлігіне үміткер. Бұл бапкерді, бұл балуанды Бауыржан Тұманбаев жаттықтырады. Лақап аты Шымкент барысы. Ал Шымкент барысы, жаңа өңірдің барысы астаналық барыспен қалай белдесер екен? Айбат Сейтеннің лақап аты Батыр. Батыр мен барыстың белдесуі. Ендеше Айбаттың қарсыласына қалай Айбат пен Айбын танытатын көрек. Ержан Дүйсенбеков. Бірінші қаңтарда дүниеге келген екен, яғни жаңа жылмен өмір есігін бірге ашқан десек болар. Тәжірибелі балуан тұңғыш рет қатысып отыр. Мен осы жарысқа қатысуды армандадым, және осы жарыста жүлдегерлер қатарына қосылу жайлы екінші арманым бар. Бірінші арманым жүзеге асты деді осы жарыстың алдында. Ендеше Ержанның екінші арманына қалай қол созатынын көрейік. Екі балуанды да белсенді күресуге шақырып жатыр қазір төрешілер. Өйткені Айбатта Ержанда шабуыл жасауға асығатын емес секілді. Бұл жерде қайсының бір бармағы ішінде екенін түсіну қиындау. Өйткені әлде ешқайсысы атаулап алған ұмтылған жоқ. Ержанның қазір аяқтың сыртына шалмақ болған әрекеті нәтижесіз болды. Белсенбесе болмайды екі балуанға да. Шынында бұл жерде көп уақыт өткізудің қажеті жоқ. Төреші бірден екеуін ортаға шақырып, бұл ескертуді бірдей көрсетсе де артық болмас еді. Өйткені уақытты босқа өткізудің реті жоқ. Иә, кәдімгі ат ойлап жүр, жеңгенге не жетсін дейміз. Барысында Ержан Дүйсенбеков 17-ші, Айбат Сейтен 33-ші асықты алды. Осылайша әміне бірінші айналымда жолығып отыр. Айбат Сейтен өткен жылы үш қарсыласының екеуін жеңіп, атыраулық Арман Қалиевке есе жіберіп қойғанын айтты. Ендеше бұл жолы қалай күресер екен көреміз. Әзірше екі балуанда еш қайда көрсете алатын емес, және төрешілер екеуіне ескерту беруге асықпайтынсың айла. Неге ескерту жоқ дегенді түсінуге әбден болады. Өйткені қайсына басын түсіретінін түсіну қиындау, және ең бастысы қолын тіреп жүріп алған үшін шымкенттік балуанға ескерту берілген екен. Ендеше бүгін ұпайы қазір Айбат Сейтеннің еншісінде. Ал енді осы ескертуден кейін Ержан Дүйсенбеков белсене күресетін шығар. Бірақ бұл әдіс толықтай жүзеге асқан жоқ. Қайтадан ортаға шақырылады қос балуан. Дүйсенбеков сәл белсене бастаған секілді, бірақ Айбат бәрібір оны жақындата қоятын емес. Және бір қарағанда Ержан өте ыңғайсыз ұстап жүрген секілді көрінеді. Ал қазірше белден жармасты, және әдіс толығымен жасалған жоқ. Ендеше бұл жерде төрешілердің шешімін күтеміз. Жоқ, төреші
бірінші ешқандай ұпай берді емес екі балуанды қайтадан ортаға шақырды. Яшында да бірінші пыздыралық белдесу болып жатқанын мойындауымыз керек. Екі балуанда жеңіс керек емес адам сияқты сол үргесіп жүр. Бірінші тағы да шешім талдық көрсетіп ескерту беріп жатса қанекей. Сонымен қазір тамаша мүмкіндік және бұл ұпай тағы да айбат сейтен мешінде. Бұл жерде Ержан өзі әдіс бастап өзі түсіп қала жаздады, қолын шығарып үлгерді айтып шешімді да. Сонымен тағы да тәуекел және бұл жерде жартылай жеңіс ұпайы. Айбат сейтен ақырындап жүріп, анық басып осылайша қарсыласын бірте-бірте тықсырып келе жатыр. Бас төрешіге барады екі балуанда. Қазір осы бір әдістің қалай қаншалықты таза жасалғанын және ұпайдың қаншалықты дәл берілгенін анықтаймыз. Көрейік, міне Ержан жақын тартты және сол жан басқа салды, қарсыластықты айырды тепе-теңдіктен. Бұл жерде жартылай жеңіс ұпайы бір қарағанда күмәнсіз секілді. Әлде қарсыластың бірінші тірес деген екен мұндай жағдайда, енді бүгі ұпай берілуі де мүмкін. Бірақ төрешілердің шешімін күтейік. Бүгі ұпай ғана берілді, бірақ бүгі ұпайы қазір жамбас ұпайына ұласатынын білеміз. Үш ұпайының ендеше бір жамбас ұпай, демек Айбат сейтенінің қазіргі басындығы күмән тудырмайды. Сонымен Айбат қазір еркін жеңіп келе жатыр қарсыласын, тізесін жерге тіреп алды бұл жерде, сондықтан да әдіске асқан жоқ, сондықтан да сан алмайды. Сонымен ескерту қазір Айбат сейтенге берілді. Ендеше түгі пайы қазір Ержанға берілді. Ал қазір шымкенттік балуан барын салып өзге тұрысып жатыр және кілемнен шығып кетіп жасалғаннан кейін бұл әдіс саналмайды. Қазір 24 секунд бар. Сонымен бұл әдісте толықтай іске асқан жоқ. Ендеше Ержан Дүйсенбековтің шабуылын көреміз. Қазір үстіне шабуылдап жатыр, бірақ Айбат сейтен кәдімгі аяғында тік тұрып есе жібере қоятын емес. Соңғы секундтар және сырттан шауып қарсыласын жоқ дегенде жамбаспен түсіруге тырысқан, бірақ Ержанның бұл ниеті де іске аса қойған жоқ, яғни әдіс толық жасалған жоқ. Оның үстіне әдіс мүлде іске аспады деп айтсақ та болады. Соңғы 5 секунд бұл жерде 5 секунд өте шығады. Айбат қазір қорғана жүріп қашқақтап үлгерді және соңғы сәтте ыңғайына келіп қалған қарсыласын алып жығуға тырысқан секілді. Осылайша Айбат сейтен екі қарсыласына да 5 минуттан жұмсап отыр, жеңіске жетті. Ендеше ол балуанда екінші айналымға шықты деп айта берсек болады. Астаналық балуан сонымен келесі балуандар жұбын ортаға шақырамыз. Қазақстан барысы, әлем барысы
атағына ие болуындар ортаға шуға дайын, ал қазір біз осының алдындағы Айбат Сейтен мен Ержан Дүйсенбектің арасындағы белдесудің ең қызық сәттерін тамашаладық. Сонымен Айбат Сейтен келесі айналымға шықты, ал қазір ортаға Айбек Нұғымаров пен